Алдағы демалыс күндері Астанада Тартл Фест атты белтемірге тартылудан республикалық турнирдің гранд финалы өтеді. Аталған шараға еліміздің 20 қаласынан 170 үздік спортшы қатысады. Ақтық сайыста Орал қаласынан 9 спортшы бақ сынап көрмек. Солардың бірі Юрий Кечатов қазір қызу дайындық үстінде. Талабы таудай белтеміршімен сол өңірдегі әріптесім Талғат Серікқалиұлы тілдесіп қайтты. Юрий Кичатовтың жасы 38-де, бірақ белтемірді бағындыру жағынан өзінен әлдеқайда жас спортшылардың өзін жолда қалдырады. Қазір дайындықты үдете түскен, өйткені алда Тартл Фест турнирінің финалдық кезеңі. Солсында еліміздің ең үздік спортшыларымен сайысқа түседі. Бұған дейін 5 жыл бойы стрейт воркаутпен шұғылдандым. Спорттың бұл түрі өмірімді түбегейлі өзгертті. Қарапайым құрылысшыдан фитнес нұсқаушыға айналдым. Әрине бұған асқан төзімділік пен күш қайрат қажет, дейді ол. Со своей невестой собираемся создать в этом году. Болашақ қалыңдығымды да осы жерден таптым. Биыл отау құрмақшымыз. Бұйырса пәтер сатып алмақ жоспарымыз бар. Егер жолым болып жатса, бұл қаражат отбасымызға үлкен көмек болар еді. Юрий Кичатов бұған дейінде талай сайысқа қатысып, жүлдегер атаныпты. Азия мен Еуропа чемпионаты, ынтымақтастық кубогы мен әлемдік біріншіліктерде алған медальдарын мақтаныш тұтады. Қазір қаладағы фитнес-клубтардың бірінде нұсқаушы болып жұмыс істейді. Жастарға көше гимнастикасының қыр-сырын үйретіп, салауатты өмір салтын ұстануға баулып жүр. Я хочу пожелать своему тренеру. Өзімде болашақта Юрий сияқты кәсіпқой бапкер атанып, балаларды спортқа тартуды армандаймын. Ол үшін ең алдымен бапкерім өткен белестерді бағындырып, жетістікке жетуім керек. Орал осынау жалпылай іс-шара өткен еліміздегі 20 қаланың бірі. Тартл Фест республикалық турнирін президент жанындағы дара таланттарды қолдау қоры ұйымдастырды. Аталған гранд финалға аймақтан 9 спортшы аттанғалы отыр. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.